республиканецтер, республика партиясының депутаты Руслан Берденов Мырзаның қазіргіна депутаттық сауалын тыңдадық. Айтуар Қошмамбетов бізде студияда республика партиясының жаңа өкілі, жаңа депутаты Динара ханымның орнына келдіңіз. Айтуар, сізді білеміз, кәсіпкерлер үшін үнемі кәсіпкерлердің мүддесін қорғап жүресіз. Алматыда да жиі көтеріп жүретін мәселелеріңіздің бірі еді. Енді парламент қабырғасына келдіңіз, мәжіліске келдіңіз, қандай тақырыптар талқыға түседі, қандай мақсатыңыз бар, айтар ойыңыз, пікіріңіз? Рахмет. Осы сіз айтып кеткенде мен біздің республика партиясының тең төрағасы, мәжіліс депутаты, экс-мәжіліс депутаты Динара Шүкжанованың орнына келіп отырмын. Алайда сол кісі бастаған мәселелерді мен де ары қарай жалғастыратын боламын. Ең біріншіден ол экономика реформасы және аймақтық даму комитеті болғандықтан, және біздің партиямыздың өзінің келбеті сондай сол кіші және шағын бизнесті қолдау партиясы болып, алдын ала сайлау кезінде де айттық. Солтүстіктен біздің ең бірінші тақырып ол бизнесті қолдау, бизнес климатты жақсарту. Бүгінгі таңда енді айтулы мәселелер ол жаңа сатып алу заңы, мемлекеттік сатып алу заңы, одан басқа. Яғни бұл тұста шағын орта кәсіпкерлікке көбірек көңіл бөлу керек деп айтқан еді президент. Мен нақты мәселелерді айтып кете аламын. Мысалы, сатып алуда қазір көбінесе квазигос секторда қатысып жатыр. Бұны біз шектеу қойғымыз келеді, өйткені егер де кәсіпкерлер тауар немесе қызмет түрлерін көрсетіп жатса, онда квазигос секторын қатысу қажет жоқ деп ойлаймыз. Мемлекет біздің кәсіпкерлермен жағаласып бәсекеге түсудің қажет жоқ. Біздің кіші және орта бизнес, егер де нақтылай кететін болсақ, мемлекеттік органдарға тиесілі тіпті магазиндер, санаторийлер, кафелер, одан да түрлі-түрлі бизнес түрлері бар екен. Оның қажеттілігі неде? Егер де кәсіпкерлер оны жасап жатса, бәсекеге түсудің қажет жоқ. Оны шағын бизнес жасай берсін, орта бизнес жасасын, ірі бизнес жасасын. Сондықтан мемлекеттік сатып алудың мөлшері өте үлкен. Ол түсетін қаражаттың барлығы кәсіпкерлікке тараса, кәсіпкерлер саны да көбейеді. Ол да бір белгілі стимул болады. Одан басқа жаңа салық кодексі бірнеше жыл бойы осы мәселе айтылып келе жатыр. Алайда біздің ұсынысымыз болған осы айлықтан түсетін бүкіл салықтарды бірге жинастырып, 20% құрастырып, оны енгізу. Бұл шешім қабылданып, 2023 жылдың басынан бастап енгізілу қажет болған. Алайда практикалық түрде ол енгізілген жоқ. Шағын орта бизнеске өте пайдалы нәрсе болар еді, өйткені қазіргі таңда төленетін салық көлемі, салық және басқа төлемдердің көлемі бірге санасақ 34% құрайды. Біздің ұсынысымыз 20% деп бір төлем жасап, мемлекетке кәсіпкер төлеп, ары қарай мемлекет өзі бөле берсін, қай жаққа, қай салыққа, қай неге төлейтінін. Профильді ведомство бұл жайында не айтады? Ұсыныстарды. Профильдік ведомство енді келіскен, бірақ бұны жүзеге асырмай жатыр. Оны тіпті біздің мемлекетіміз президент те барлық қолдап жіберді. Айтуар мырза, мынадай мәселені айта кету керек. Бізде, сіз енді депутат болып бүгін келіп отырсыз ғой, құттықтаймын. Бізде осындай мәселе көп. Заң күшіне енеді, бірақ оның орындалуы екі талай болып жатады. Осындай мәселелерді алдағы уақытта түбіне дейін, аяғына дейін жеткізесіздер ме? Мысалы, заңмен бекітіледі, заңмен реттеледі, өкінішке қарай заңның орындалуы ақсап жатады. Өте дұрыс. Бұл ең маңыздысы деп ойлаймын, өйткені айту да оңай, тіпті заңын қабылдау да енді бір процедура, алайда оны орындау ең маңыздысы сол. Кей кезде мысалы ол мемлекеттік органдармен халықтың да психологиясында, мәдениетінде өзгерту талап ететін нәрселер. Әрине, біз сол үшін келіп отырмыз. Біз нақты нәтиже көрсететін партия болады деген ойдамыз. Сондықтан мен бұл айтып жатқан мәселелердің барлығы басынан бастап, сол бір жыл бұрын партия құрылғаннан бастап көтеріліп жатыр, және де сол жүзеге асқанға дейін біз бұл сұрақтарды түсірмейміз. Сіз қазір экономикалық реформа және өңірлік даму комитетіндесіз. Қазір жалпы шағын орта бизнеске, микробизнеске қойылып жатқан барьерлер азайып жатыр ма, әлде керісінше көбейді ме, бәлкім сол қалпында шығар? Негізі енді динамиканы айтатын болсақ, соңғы бір 15-20 жылдың ішінде әрине өзгерістер көп. Өзгерістер көп. Бизнеспен айналысу оңайырақ болып жатыр. Алайда заман талабына сай
бізде өзгеруіміз қажет. Біз тек қана сол бұрынғы кеңес одағымен шектелмей, сол кездегімен салыстырмай, жоғарғы қатарлы бірінші елдермен бірдей болуымыз тиіс, соларға жетуіміз тиіс. Яғни бізге кәсіпкерлікті, мысалы, цифрландыру жағынан біз алдамыз. Бірақ оны да ұлғайтуға болады. Салықтың төлемдері өте көп. Салықты біз мөлшерін емес, оны төлеу мәселесі администрирование. Әр кәсіпкерге бухгалтер қажет. Оны да біз сол үшін біз бұл мәселені жөндеткіміз келетті. Жаңа салық кодексі ыңғайлы, жетімді, әр кәсіпкер жұмысын бастаған кезде қиналмай, төлеп жүретін дейді, арғары жұмысын бастай беретін. Мысалы, мен де өзім бұл жаққа келер бұрын бизнеспен айналысқам. Ең шағын бизнестің түрлері, кафе сияқты, турагенттік сияқты, оны да мен мәселерін түсініп отырмын. Сол жақта істейтін адамдар, олардың андай біліктілігі, бухгалтерлік арнайы білімге жетпейді. Біздің халық бизнеспен айналысу үшін оларға ең түсінікті де ыңғайлы салық кодексі керек. Ең басты мәселе осы деп ойлаймын. Одан басқа енді... Қазіргі кодекс бойынша сұрақтар көп. Қазіргі кодекс ол да жұмыс істеп жатыр әрине, бірақ оны өте қиын. Оны түсіну үшін арнай білім керек, бухгалтер болуыңыз керек. Тіпті бухгалтерлердің өздері әрқайсысы толық түсінбейді, мысалы, тек қана өзінің ғана жағын ғана түсінеді, мысалы, бір бухгалтер еңбекақымен айналысса, сол ғана мәселені түсінеді. Бір бухгалтер басқа мұнай кен орындарымен жұмыс істесе, сол ғана мәселе. Бұйырса, көтеретін мәселе көп дейсіз. Жеткілікті, әрине. Жалпы іштегі атмосфера қалай? Енді сіз бизнестің депутаттыққа қалай енді? Менің ойымша жұмыс істеуге болады. Былай, кәсіби білікті мамандар көп, өзім бұрыннан танитын адамдар да бар. Және сол үшін мен осы жерге келіп бір нәтижесін көрсетуге болады деген ойдамын. Жақсы. Айтуар, қызметіңіз құтты болсын, сәттілік тілейміз, абыроймен атқарыңыз, құрметті көрермен. Жаңа сайланған депутат Айтуар Қошмамбетов бізде қонақта болды.